Амансыздар ма, қадірменді көрермендер, эфирде Тұран Түркістан телеарнасымен бірге жұмадағы жүздесу хабары. Бүгінгі хабарымызда қонақта Шапағат мүгедектердің қайырымдылық қорының мүшесі, жеке кәсіпкер, қолөнер шебері Мақсат Құрманғазыұлы Сәрсенбаев. Студиямызға хош келіпсіз. Бірден алғашқы сауалдан бастасақ, жалпы өзіңізді жеке кәсіпкер, қолөнер шебері деп таныстырып жатырмын. Жеке өмірбаяныңызды осы түркістандық жұртшылыққа таныс болу үшін қысқаша айтып берсеңіз. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Өзім жайлы айта кетер болсам, 1988 жылы осы Түркістан қаласында дүниеге келгем. 94 жылы Шымкент қаласында көшіп, сол жақта тұрамын қазір. Өзім жайлы кішігірім мәлімет айтатын болсам, 2005 жылы мектепті бітіріп, 2007 жылы әскерге кеттім. 2008-дің қысында сол әскерден келіп, Астана қаласына жұмыс барысымен барып, әскерден кейін 8 айдан кейін осы үлкен жерден биіктен құлап, жарақат алып, омыртқам сын болса, қол арбаға таңылып қалдым. Қазіргі таңда анамда 5 жылдан асты, осы қол арбада отырамын. Аздап-аздап, Аллаға шүкір, мен 2 жыл болды, аяққа тұрып жүріп келемін. 2 жылдан аса уақытта осы қолөнермен айналысып, көп сайыстарға қатысып, жүлделерге ие болып біраз. Өлең айтып жүрген өнерімізде бар. Жалпы сені әншілік қырынан да танып жатамыз. Осы әншілік өнерге қай уақыттан бастап түстіңіз және бұл өнерді кімнен үйрендіңіз? На, әншілік өнер әкем жақтан да, анам жақтан да бар деп айта аламын. Әкем өзі гитарамен ән салады. Анамның інісі музыкант, осы ән саласында жүрген кісі. Сол кісілерден дарыған болу керек, денім сау кезде гитарамен де өлең айтатын. Кейін кездеріне травмадан кейін қолдарымыз сәл гитараға икемі келмегеннен кейін, қазіргі таңда осы жанды дауыста өлең айт. Жанды дауыста өлең айтқаннан бөлек, мына он саусағынан өнер тамған қолөнер шебері ретінде де танимыз. Жалпы осы алдымызда тұрған осыншама дүниені жасауды кімнен үйрендіңіз? Қазіргі уақытта бұны кімдерге үйретіп жатырсыз? Бұл қолөнерді осы өзім сияқты мүмкіндігі шектеулі Салтанат деген енді құрдасым, досым деп айтсам да болады, және Нұрлан деген жігіт бар, ол да құрдасым. Сол жігіттер бас жағын көрсетті, қалай істелінуін қалған. Енді интернет бар, қазіргі таңда интернеттен қарап, бір затты сатып алып, соған қарап істеп шығарып жатырмыз. Қазіргі таңда осы Түркістан қаласында осы 3 аптаның көлемі болды. Түркістан жұртшылығына үйретудеміз. Осы Шапағат мүгедектер қорының президенті Еркін Шалтан ағама үлкен рахметімді айтам. 3 жылдан бер сол кісімен бірлесіп жұмыс істеп келеміз қазір. Ол кісі Шымкентке барады. Мен осы жаққа келемін. Осы 2 апта бұрын келгенімде Еркін аға ой тастап, осы Түркістан жұртшылығына осыны үйретейік деп үйретудеміз қазір. Мектеп мұғалімдері, оқушылар, 14-15 жастан 60 жасқа дейінгі апайларымыз, аға інілеріміз келіп үйреніп жатыр қазір. Мынау құнды дүниелердің арасында неше түрлі заттарды кездестіріп отырмыз. Мәселен, мынау құмырада тұрған гүлдің жасалу жолы қаншалықты, қанша уақытты қажет етеді? Осы туралы айтып өтсеңіз. Бұл құмыраның жасалуы, құмыраның өзі бір 2 сағат уақыт алады. Гүлдері әрқайсысы жарты сағат 40 минуттан уақыт алады. Бір затты сол 4 сағатта бітіруге болады, тұрмай істейтін болсаң. Мына жүректерде осы азанда бастағаннан кешке бітіруге болады. Азаннан кешке дейін істесең, енді біз азаннан кешке дейін отырмаймыз, арасында жаттығуларымыз бар. Әрқайсысының өзінің белгіленген уақыты бар. Оңай зат, мына оңай деп ешқайсысын айта алмаймын. Бәрінің өзінің қиындығы бар, өзінің схемасы бар. Осыншама көзінің жауын алатын түрлі моншақтан жасалынған, қарап тұрсаңыз, қарапайым дүние іспетті. Жалпы бұлардың қазіргі таңда қаншауын жасадыңыздар? Алдағы уақытта бұны сатылымға қою, не болмаса көрмеге ұсыну жоспарда бар ма? Сатылуға біз уже қойып қойғанбыз. Осы Түркістан қаласына қолөнер орталығында
осы шапағат мүгедектер қайырымдылық қорының бір магазині бар, сол жерде сатылуда тұр қазір. Өту бағасы мынау енді 8-ші наурыз мерекесіне қарай жақсы өтті. Қазір жай-жай өтіп жатыр. Келіп сол жерден алсаңыздар болады. Сізді Шымкент қаласының тұрғыны ретінде танимыз. Егер сіз сол жаққа кеткен жағдайда мұны үйренем деушілер кімден үйренуге? Үйренем деушілерге мынау апрель, сәуір айында Еркін аға екеуміз тағы бірлесіп тағы да үйретуіміз мүмкін. Адам жиналып жатса, 20-30 адам үйренеміз дейтін болса, мен тағы да 2-3 аптаға келіп үйретіп беремін. Осындай құнды әрі мәдени дүниелерге демеушілерге айтар ойыңыз болса? Енді демеушілерге айтар ойымыз, қолдарыңыздан келгенше көмек бергенде біз енді ақшалай сұрамаймыз. Осындай материалымызды әперіп тұрса, сатылымға шығарып тұрса, магазиндеріне өздері алып, ол кісілер де пайда көреді бұны сататын болса. Біздің сеніп жатқан заттарды алып, өткізіп беріп тұрса, соның өзі бізге үлкен көмек болады. Жалпы алдағы уақытта өзіңіздің жоспарыңызда осы қолөнермен бірге жаңа әншілік өнерді қатар алып жүру ойда бар ма? Әрине, пенде болғасын арман көп болады, арманым көп. Осы қолөнерде де, әншілікте де және өзім Шымкент қаласында мебельный цехым бар. Жеке кәсіпкерлік ашқан, сол жұмысымды алға өрлетіп, үлкен-үлкен Қазақстан басқа мемлекеттерге осы өнерімізді танытсақ дейміз. Әншілік өнермен де басқа қалаға шықсақ деген арманымыз көп. Енді алға қойған мақсатым қазіргі осы биылдыққа Құдай қаласа осы жұмысымды үлкен жерлерге жеткізіп, осы бір басымды екі бас қылып, Құдай қаласа отбасын құрсам деген жоспарда жүрмін. Сөзіңіз аузыңызда Шымкент қаласы деп қалдыңыз. Жалпы осы Шымкент өңірінде өзіңіз сияқты мүмкіндігі шектеулі жандарға қаншалықты жәрдем береді? Жәрдем қазіргі таңда көрсетіліп жатыр деп айта аламын. Көрсетіліп жатыр. Әлі де бірақ істелінетін жерлер көп. Қарапайым пандустардың өзі Шымкент қаласында Түркістан қаласымен де салыстырып көруге болады. Бір екі мектептерге барып көрдік Түркістан қаласында. Қарапайым мектептерде салынып жатыр пандустар. Бізде қалада, Шымкент қаласында үлкен банктердің өзінде, жаңағы торговый центр дейді, ол сауда орталықтарының өзінде қазір пандустар жасалмаған, толық жасалмаған. Жасалған күнде де жаңағы стандартқа сай емес пандустар. Ол адамға коляска, қол арбамен шықпақ түгілі дені сау адамның өзі аяғымен шыға алмайды. Талапқа сай емес. Талапқа сай емес. Осы тұрғыда жергілікті билік өкілдеріне қандай да бір құлақ қағыс айтасың ба? Құлақ қағысымыз сол, жаңағы мүмкіндік шектеулі азаматтарға, қыздарымызға, бауырларымызға көбірек көңіл бөлсе, мына жағдайларын жасаса, отбасы нашар семьялар бар, мынау екінші, үшінші этажда тұратын, 5-ші этажда тұратын мүмкіндік шектеулі адамдар бар, арбада отқандарды айтып жатырмын. Солардың түсіп шығуы өте қиын. Солардың жағдайына сәл көңіл бөлсе, көбірек көңіл бөлсе, осы пандустарға көбірек көңіл бөлсе, сосын жаңа инватакси деп жатамыз ғой, инватакси қазір мына мен естіп жатырмын, Түркістан қаласында жұмыс істеп жатқан жоқ инватакси. Бәрін жаңағы неге қойып қойған? Конкурс жариялайды, конкурс арқылы. Сол конкурсты ұтқанша біз күтіп отырамыз ол. Жаңағы инватаксидің бензиніне, өзіміздің қарапайым памперсіміз деп айтып жатамыз ғой. Солардың барлығын конкурсқа салып қойғанда, тендерге салып қойған. Ал ол тендерде біреу ұтып алғанша біз күтіп отырамыз сол памперстерді, астымыздағы қол арбаларды. Олар ақша істеп отыр, а біз уақыт жоғалтып күтіп отырамыз. Демек, сіздердің қажеттіліктеріңіз соншалықты қанағаттандырып жатқан жоқ? Жоқ, қанағаттандырып жатқан. Елбасымыз айтқан ғой, жалпы Қазақстан мүмкіндігі шектеулі жандарға кедергісіз аймаққа айналу керек деп. Мен ойлаймын, мұндай түйткілді мәселелер алдағы уақытта өз шешімін табады деген ойдамын.
әрине табат, осы біз сияқтылар көтерсе шешімі табылады. Ал олардың бәріне көз жұма берсек, ол осылай жалғасып кете береді. Жұмыла көтерген жүктің жеңіл екендігін ескере келе, сіздің бүгін біздің студиямызға келіп, аз да болса уақытыңыз бөліп, осындай сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Алдағы уақытта өзіңіз айтқан жаңа кәсібіңіздің көкжиегі кеңейе түссін, өнеркәсіп саласында да өркендей беріңіз. Осындай құнды дүниелердің қатары молая берсін деген тілек білдіреміз. Рахмет. Қымбатты көрермендер, сіздер жұмадағы жүздесу хабарын көрдіңіздер. Бүгінгі хабарымызда қонақта болған қолөнер шебері, жеке кәсіпкер, шапағат мүгедектердің қайырымдылық қорының мүшесі Мақсат Құрманғазыұлы Сәрсенбаев болатын. Қазір Мақсаттың орындауындағы керемет әнмен хабарымызды аяқтаймыз. Келесі аптада қауышқанша аман болыңыздар. Әніміз осы. Бір ән дұрындап берейін.